Дей тұрғанмен карантин кезінде барлық қызметкерлер қашықтықтан жұмыс істеуі тиіс. Салаға жауапты министр Біржан Нұрымбетов бұл тек мемлекеттік емес, жеке секторға да қатысты екенін мәлімдеді. Енді күнделікті жұмыс тәртібі қалай өзгереді, қысқартуға түскендердің жағдайы не болмақ? Министрдің жауабын тілшіміз Айзат Қайырлыбекқызы тыңдап көрді. Елімізде төтенше жағдай енгізілгелі барлық қызмет көрсету саласын қашықтыққа алмастыру жоспарлануда. Әсіресе бұл күні кеше ғана карантинге жабылған Алматы мен Нұр-Сұлтан қалаларына қатысты. Мұнда барлық балабақшалар өз қызметін тоқтатып, жұмысшыларды еңбек демалысына жіберу міндеттелген. Ал шаһардағы жұмыс тәртібін реттеу үшін мемлекеттік қызметкерлер бірнеше топқа бөлінеді. Олар жұмыс орнында болуы міндетті тұлғалар, қашықтықтан қызмет атқаратындар және еңбек демалысына жіберілетіндер. Кроме того, реализация данной меры қашықтықтан жұмыс істейтін мемлекеттік қызметшілер тұрғылықты жерлерінде болып, өз қаласынан және елді мекенінен ешқайда кетпеуге шақырамыз. Қызметтік міндетті орындаумен қатар режимді сақтауға да барынша жауапкершілікпен және байыппен қарау қажет. Жеке секторда қызметкерлер үшін барынша жағдай жасауы тиіс. Қашықтықтан жұмыс істеу тәртібі еңбек кодексінің 138 бабымен реттеледі. Ал еңбек демалысына ақы төлеу мәселесін жұмыс берушімен өзара келісуі тиіс. Мекеменің ұйымның басшысы тиісті бұйрығын шығарады және де жалақыны төлеу тәртібі өзгермейді. Бұрынғыдай әдеттегідей атқарылған жұмыс үшін ай сайынғы жалақы төленетін болады. Екіншісі, егер де жұмысшыларды қашықтықтан жұмыс істеуге ауыстыруға мүмкіндік болмаса, жұмыс беруші өз тарапынан қысқартылған жұмыс уақытысын белгілеуі құқылы. Бұл жағдайда жұмыс істеп жүрген азаматтар жалақыны сол атқарылған жұмыс уақытысына сәйкес алатын болады. Депутаттар да бүгіннен бастап қашықтықта жұмыс істейтін болады. Мәжіліс төрағасы Нұрлан Нығматуллиннің айтуынша, үкімет сағаттары кейінге шегеріліп, қызметтік және жеке сапарларға шектеу қойылған. Депутаттарға мәжіліске тек кеңейтілген отырыс кезінде, комитет жиыны мен жұмыс тобының отырысы кезінде ғана келуге кеңес берілген. Өзге жағдайларда депутаттар телекоммуникацияның заманауи технологиясымен қашықтан жұмыс істейді. Қазірдің өзінде 70% қызметкер онлайн, қалғаны қысқартылған жұмыс режиміне ауысқан. Алайда мұндай жеңілдіктер министрлерге берілмейді. Министрлерге жатпайды деп ойлаймын, өйткені бірінші басшылар әрбір мемлекеттік органның, олар сол жалпы мемлекеттік органның жұмыс істеуіне, оның саясатына толығымен жауап беретін адам, сондықтан да ол бірінші басшыларға қатысты емес. Ал мәжбүрлі түрде жабылған мекемелер ең төменгі жалақыдан кем емес айлық төлеуі тиіс. Оның шекті мөлшері 42.500 теңгені құрайды. Сондай-ақ қысқартуға түскендерге 30 күн бұрын ескерту жасалып, соған сәйкес өтемақы қоса беріледі. Елімізде мемлекеттік сақтандыру қоры жұмыс істейді. Сол мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру заңына сәйкес жұмыс істеп жүрген азаматтар жұмыстан шығып қалса, оның шыққан себебіне қарамастан, сол қордан 6 ай бойы жұмысын жоғалтқанына қатысты әлеуметтік төлем алуына мүмкіндігі бар. Оның мөлшері сол жоғалтқан жалақының 40%-не дейін жетеді. Төтенше жағдайды пайдаланып, компаниялар заңсыз қысқартулар жүргізіп, қол астындағыларға тиісті ақы бермесе, онда ел азаматтары мемлекеттік еңбек инспекциясына шағымдана алады. Айзат Қайырлыбекқызы, Марат Бейсов, Атамекен бизнес арнасы.